Сәлеметсіздер ме, достар? Қалдарыңыз қалай? Жақсысыздар ма? Біліп жүремге жазылыңыздаршы. Сіздерде подписация деп қызыл болып тұрады. Сол подписацияны бассаңыз, сіз біліп жүремге жазыласыздар. Және де лайк басуды жалынып сұраймын. Өтініш, достар, лайк басып қойыңыздаршы. Сіздердің бір ғана көмектеріңіз сол подписация және лайк басу. Және біліп жүремінде басқа видеоларды қарауды сұраймын. Соның ішінде өзіңізге қызықты видеолар таба аласыздар. Мысалы, Windows-тың настройкасын, Халықбанк опрос жүргізіп жатыр деген өтірік па, шын ба, соны біле аласыздар. Және де Евразия банкінде кредит қалай төлеу керек екенін біле аласыздар. Ва-банк киносына мен шолу жасағам, яғни әртүрлі киноларға шолу жасаймын, әрине тек ұнаған киноларыма шолу жасаймын. Оппо память толып кетсе, соны көре аласыздар. WhatsApp-қа, бір контактқа, бір адамға жазғымыз келеді. WhatsApp ол да WhatsApp бар дейді, бірақ біресе жоқ дейді, үшін білмейсіз, үшін тупектесіз. Немесе екінші себеп, бір адам WhatsApp-та бар ма екен, бұлай звондағыңыз келмейді, единицасы болмайды, сіз жай ғана WhatsApp-ына жазғыңыз келеді. Ол үшін, алдағы уақытта айтып кетемін, ол қалай неге WhatsApp-та жоқ екенін өшіріп басамыз. Одан кейін міндетті түрде өшіруге обновить етіңіздер. Міне, үш нүктені басасыз, обновить дейсіз. Обновить дегеннен кейін ол бір себеппен табылмай қалады. Ол бірінші себеп, сіз оның номерін тексеріп алыңыз, дұрыс жаздыңыз ба, қате жоқ па. Екіншіден, ода WhatsApp жоқ деген мағына. Яғни ол әлі WhatsApp-қа тіркелмеген. Бірінші себеп, әрине ол WhatsApp-қа тіркелмеген көбіне солай болады. Номерінде көп қателеспейтін шығарсыз, бірақ ол WhatsApp-та болмай қалады. Көбіне сондай. Сондықтан звондап сөйлескен абзал, немесе WhatsApp-қа тіркел деп айтқан жөн. Себебі WhatsApp ол тегін. Видеозвонокта тегін, звондағанда да тегін. Плейлистте WhatsApp видеосабақтар деген бар. Ол сізде бірінші, екінші, үшінші тұруы мүмкін. Немесе соңында, яғни ауысып тұрады. WhatsApp видеосабақтары дегенге кірем. Бұл жерде әзірше 8 видео. Өзіңізге керекті, білмей жүрген сұрағыңызға жауап таба аласыздар. Мысалы, сізге WhatsApp бизнес деген қызық болуы мүмкін. Онда мен WhatsApp бизнес туралы айтқанмын. Бір уақыттар сізде WhatsApp жасамай қалса, онда сіз осы видеоны қараңыз. Алдағы уақытта көптеген видеолармен қосылып тұрады. Әзірше 8 видео.